Сендер үш қазақта үш бәйтерегін білесіздер ме? Кәне, бәріміз жаттайық. Сейфуллин, Бейімбет Майлин, Ілияс Жансүгіров. Тағы да бірге қайталайық, достар. Сәкен Сейфуллин, Бейімбет Майлин, Ілияс Жансүгіров. Жарайсыңдар, достар. Достар, ал сендер Алаштың бес арысын білесіңдер ме? Қане, бәріміз бірге жаттайық. Ахмет Байтұрсынов, Шәкәрім Құдайбердіұлы, Мағжан Жұмабаев, Жүсіпбек Аймауытов және Міржақып Дулатов. Тағы да бір рет қайталайық. Ахмет Байтұрсынов, Шәкәрім Құдайбердіұлы, Мағжан Жұмабаев, Жүсіпбек Аймауытов және Міржақып Дулатов. Жарайсыңдар! Достар, қазақтың үш бәйтерегі мен бес арысын жаттап алыңдар. Егер видео ұнаса, лайк басыңдар.